Үйіңізге яқшылық эфирде Қарашешіркеш үкімет телерадио компаниядың ноғай берлігі береміз соң хабарларын. Россиядың үкімет байрағын белгілеу күн республикадың басшысы оқуда, спортта, яратушылықта етіміз тапқан оқушыларға паспортлар берді. Икон халқы ауылының сыйлы яшаушылары Реджеп М. Асланхан Жымакуловлары бірге 65 жыл яшайдылар. Біздің ердесіміз Мария Мазукабзова Россия Федерациясының сыйлы врачы деген биік атқа тиісті болған. Россиядың үкімет байрағын белгілеу күн республикадың басшысы Рашид Темрезов оқуда, спортта, яратушылықта етіміз тапқан 27 орта мектептің оқушыларына паспортларын сылатты. Ұлы емкішілі үкіметтің яшаушысы болу икон сый. Сіз бай, тарихы ұлы болған қыралда яшайсыз, деді өз сөзінде республикадың басшысы. Қайсы яса демге де паспортты алу кең яшау жолына бірінші адым. Үкіметімізде етімсілем білімлі адам болмаға бары амалар түзілген, деділер яс несіл. ДНР, ЛНР республикаларына біздің юрттан кезулі гуманитарлы ярдам ұзаттылар. Бойыл көмекті Черкес қаладың мэриясы Единая Россия партиясымен біргелес 18 тонна суй верділер. Айтпаға қарашай Черкеш республикасы ЛНР, ДНР, ДНР республикадың яшаушыларына Бізім аскершілерге дайымды гуманитарлық ярдамды етеділер. В общей сложности мы по линии партии отправили уже более 300 тонн. Саулайара, ерлі Единая Россия партиядың демеуімен 300 тонна, а республикадың түрлі организациялардың предприятиялардың атынан 500 тоннадан артық гуманитарлы ярдам ұзатылған. Донецк әм Луганск республикаларынан 11 адам Россиядың гражданствасын алдылар. Амаллама Қарашай Шеркеш республикадың ішкі істер министерствасының меканында ұйғынланды. Көшкіншілер Россия үкіметінің конституциясын, законларын тұтпаға, мәдениет, тарих әдеттерін сыйламаға ант еттілер. Икон халқы ауылының сыйлы яшаушылары Реджеп М. Арсланхан Жымакуловлар бұйыл екі икон мерекелерін белгілейділер. Олар екеуі 85 жыл ясына толғанлар, ем айел құрғанларына да 65 жыл болады. Толық хабар біздің корреспондент Фарида Сидахметовадың репортажында. Ережеп Атай ем Арсланхан Абайдың берекетлі үйлері бүгін шау-шуға толы. Азбарда балалары, енлері, ем еншерлері ян-яқтан ұйылғанлар. 85 ясларына толған болсалар да, Абай мен Атай саулықларына мұқаят. Олар сөлігі дейімді Аллада құлық етеділер. Ережеп Атай болса, бүгін бүгешеде гантеллермен кәрлейді. Ақсамнан соң олар ас ішпейділер. Ем тыс құраларды өзгін емісілерге місетсінмейділер. Сосы әлемет әйелді байрамыларман құтлама республикадың ем Ноғай районының ЗАГСының құлықшылары келгендер. Долгих лет жизни, чтобы... Вот жили и каждый день приносил только радость. Бүгін біз сізді ақ еріктен екі мерекеңізбен құтлаймыз. Ден саулық, ұзақ өмір ұйыраймыз. Әр күн сізге тек қуаныша келсін. Ноғай районының ЗАГСының құлықшылары өзлерінің башысы Ирина Анатольевна Каракаева-ман бірге Жымакуловлардың әйелдеріне әлемет сауға олардың тұқым тереклерін ясап әкелгендер. Яс Ережеп пен Арсланхан 1955 жылда Қарамырзай ауылында танысқанлар. Ережеп Хангиреевич ұзақ 3 жылға әскерге кеткенде Арсланхан оны сақлап тұрған. Ережеп болса Кушкада, Мажада әскершілік сүрген. Яшауда көп қиындықта болады, тынышлықта болады. Бір-біріңді аңлап яшасаң ару. Бек ару яшамыз Аллаға шүкір. Біз яшайтаны уже 60 жылға барады. 6 июнде как раз 62 жыл толған. Балалары өстірдік, бір яс, бір қыз, Аллаға шүкір, оқыттық. Ясымыз екі институтта тауысты, исторический тауысты, оны соң Высшая академия тауысты Москвада, заочный. Афганистанда служит етті. Шүкір Аллаға ару болып қайтты яқтанда. Аллаға шүкір. Қызды да оқыттық, қызды датчикті оқыды.
не технолог оқыды, ол да құтылды. Онда семьясы бар, Аллаға шүкір, ару яшайдылар. Ясымда да бір яс, бір қыз. Қызымда да бір яс, бір қыз. Яшауымыз ару Аллаға шүкір, Алланың бергеніне. Бір балада шүкір, бір бетімізді қызартпады балаларымызды. Балалардың балалары да Аллаға шүкір. Bir yerde neprani zat etmediler. Vınuk. Şükür Allah'a. Vınuklarım da şey, ballarım da, vınuklarım da. Abay, bunu ballarda kaytıp terbiye aladınız. Ne zatka üretü tanınız bunu balalıktan? Kötü zatka da üretko, men adetke üretko, men devetersiz, devetersiz de. Aru, ballarım aru Allah'a şükür. Так что, ballarsın jalbap tekpeymen. Özünüz kayırda kuluk etkesiz. Özüm sanitistansat etkemen, ondan son Semenoy laboratuvarı etkemen, safhozda etkemen. Özüm sanitistansat etkemen. Özüm Afganistan'da bolğan zamanda ne zat aqında oylay tağın ediniz en bastep? Bek perejivat ete tağın ega şerge. Ben özüm Afganistan'ın granistasında sılgıcıt etkemen kuşkada. 3 yıl yarım paştay. Ol kralın qaydı eken bilemen. Körüp tırağamız en okulman qarap. Полностью ур ярсы качават этип жүрөт турдун. Бек переживат эттим аше. Ну Аллаа шүкүр аман кайтты, сау кайтты. Эрежеп Атайман Арсанхан Абай уллары Мухаммед менен жашайдылар. Мухаммед Жумакулов Ногай халкынын алал улу, Афганистандын ветераны, көп жылдар ауыл администрациясынын башчысы болгон. Сөлө республикадын офицерлер союзун жетекчилейди. Өзү фермершилик менен карлейди. Мынадай күн мен көргенимге бек икона разыман. Эдесиң мен өзүм бир бек бай адамды деп санайман. Атам мен анам экеуи да сауна дүйнөдө 62 жашына келди. Олардын жашабыды менин көзүм алдында кеткен кишки бала болуп, неге десең, мен мына жашына келгеним, мына менин көргенім, мына бар затым сөйлөбөйм. Атам, анам саулай. Со мага өздөрү кайтып көрүп саганына сонун бек икона разылыгымды айткым келеди. Неге десең, мен ана эң кишки болуп бала заманда көп затларды өзүмдө эсимде кагай жок. Уже бираз үлкөн яс болуп мына аскерге неге озгарган заманда сондан келип от пискенге келип кетип ана анам менен кыйланып жылаганы мен кайерде аскерде болгонумду билмей 2 жыл басында. Мен уже бир анеге келген заманда көргөн улардын көрүмү, улардын жашоодо мына татымылдыклар, адамдарды алдамай адамга жардамың пайдаң тийип мына дүйнөдөн зат калдыраагың ордун мүрсө үйрөткөн нерсе мага мына күндөрдө буун эмге шиким бек жардам этип барады. Неге десең атам айтып келди, муну сөйлөө ишкимди айтады. Берген сөзүңдү сылап бил, не десең эркек адам бурун-бурунан айтып келатыр, өзүм сөзүм өлгөндө сөзүм өлөйүн. Сонун элерин алып, мына тилин сүйүүнү, адет жолун сүйүүнү көп затларды үйрөтүп келгендерге биз сону көрүп мына сөйлөй өзүбүз келген заманда уже өзүбүздүн кичке кичке алай өзүбүз сыйнасын балдарын соордан берген нерсин соорга да бизди берип көрсөтүп нетип барабыз. Бек разымыз атамга да анамга да. Неге десең мен өзүм армиядан келген заманда да комсомолдо кулукта эттим, милицияда кулукта эткен заманда балдар өсүп келе атырып ордун өскөн нерсин биз өзүбүздө көргөн жокпуз. Атайман айедин колунда өскөн мына балдар, ясымды, кызымды болсун, адет жолунда сондан бери бул тербиятлы болуп өскөнлөр туура айтадылар аша. Атама анадын абайдын колунда өскөн балдар адетли жолу болот деп. Орго да бек разыман сол балдарды да аяк үстө саанылар. Ошол кичке заманда да мына эсимде мен келе берсем баланын атын сурасам, яс кайда десең, атайма шалбалга кеткен дейт ан эди. Сорун колунда өскөн атурасын айтайак болсаң соор өстүргөн ортту. Ура кайтып разы болуп турсун. Мына дүйнөдө мош бир жерде өтүрүк, кыйтык сөз айтып басган болсаң, мына жашоо бизди кеширсин. Муну ата мен анадан байлык менде жок деп көрөмүн. 65 жыл бирге жашоо ол эңил туул. Ар айылды өз қуанышларды, қиындықлары да боладылар. Ама бір-бірін аңлау, сыйлау, ес беру әрдайымда бұйды бас орынды тұтады. Эрежип атай сау жашоон ауыл хозяйствода кулук эткен. Арсланхан абай болсо үйдү колунда сылаган, 2 балады, 4 иенди асыраган, сөлү болсо 10 иеншерине сүйүнүп жашайды. Сосу алимет айылды кубанычтар көп болсун. Фарида Сидахметова, Расул Бердиев, соңу хабарлар. Сөлү болсо рекламадын заманы алыска кетпеңиз.
только до 4 сентября в Кисловодском цирке. Новое грандиозное шоу «Геерация. Вещанная сказка». Код города 87937-296-58. Категория 0+. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск только с 1 по 4 сентября. Центр развития предпринимательства «Горького 8». Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет – подарок. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Ребенок не говорит. Развить фразовую речь, улучшить дикцию, снизить возбудимость помогут современные технологии в РИА-центре. 8-928-690-3603. Уважаемые любители театра, 30 августа Русский театр Карачаево-Черкесской Республики приглашает вас на открытие театрального сезона и премьеру спектакля «Женитьба Бальзаминова» по пьесе Александра Островского. Спектакль создан к столетию образования Карачаево-Черкесской Республики и 95-летию театра. Режиссерско-постановочная группа из города Москва. Спектакль состоится на сцене Госфилармонии КЧР в 19 часов. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск только с 1 по 4 сентября. Центр развития предпринимательства «Горького 8». Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет – подарок. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдет с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk.defis.kaluga.ru. В 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Диско. Лыжи у печки стоят. Гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тегерде, Учкулане. Быел Карачай шахардан тебервие дере газ бургалана тартып пожар мурат барды. Черкесск хабез гугуми деш зубитым загазахожинага окуға хыршы кочынуш. Нола районда яңы сатсалық манелігі олған меканамы құрылысы басланяқ. Абаза район акыт көрпінула адзы агазатра көріц айбзи хара қазлы. Еге амру көрі аша ахичырала анхаракуа табушид. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Озған берулерімізді айтқанымызша, Франциядың бас қаласы Парижде айтулы ноғай суретші Сыражден Батыровтың «Елгезер» деп аталынған көрсетуі озды. Ұлы ноғай суретші, хореограф, шайыр, мүлет киімлерін тігуші Сыражден Батыровтың көрсетпесінде түрлі үртларда яшайтаған ноғай суретшілер қатынастылар. Олардың арасында белгілі мүсінші ем суретші Кошәлі Зарманбетов. Алдыда «Бізім қонақ» деген рубрика. Кошәлі, көп болмай, сіз өзіңіздің оқытушыңыз, жолластырушыңыз, бізім Ноғайдың айтулы суретшісі Сыражден Батыровтың Францияда, Парижде озған көрсетпесінде ортақшылық еттіңіз. Бұл жоғары дәрежелі амалама. Қалай озды? Кімлер оны ұйғынларынды? Қайсы ерде озды? Сізді қалай жолықтылар? Біріншілі бек үйкен серігі болды. О, шілі айында, біріншілі шілі айында ашылды. 22-сінде бітті.
Мен еттім, өзіңіз білесіз, Шенген виза алмақ қиын еді, елге қаржы алмақ қиын еді. Сау осынлар, Москвада біздің оғай апшыны көмек етті білет алма бар ғой келуге. Сол Шенген визада алмады, көп мүлеттерді ма көмек етті. Біріншілей, біздің мәдениет министріміз Зураб Замирович айтқанды бек қоршалады, барма керексің. Өзімді ойланым, ұзақ ел, барма қиын болар деп. Ама келпіндім не яқтан, мен сыражымды яс заманынан білім, кішке заманынан білім, о мен елға салған. Сүретші болам дейінді, ома айтқан, ек сүретші бізден оғаларды бар, сен мүсінші болды, бізден мүсінші болмаған деп. Сол яқтан да барғым келген еді. Бізде Францияда бар, Мәдениет Россия меканы, сонда да қағат келді ма, француз тілінде, сіз мусиньор көшелізармет келмерексіз, неге де сіз солай да сыражының оқушысы. Сол себеппен кеттім онда, Йорк барма алдыңғыдай ұшақлар жоқ, неге десе, сол сауашпан басқа атпа қиын болады. Мен Турциядан ұштым онда. Турцияда барған замында бір күн болмады, ондан оғалар келіп әкетіп, өзірі жатқа жерге де ашамады, нетпеді. Мен жалғыз болмадым. Парижге келгенде выставкада серекеде ашқан көмек еткен сыражының қатыны Ақлия, мен алдыма шықты, әкетті. О бір ортақ жерде. Алдың білес Эйфелі башына еткен сол жерде, көрініс жерде, біздің Францияда Россия мәдениет үйі бар. Янды церковьте бар, бәрі бір көрімілік жерде. Бек ортақ жерде. Мен сонда әр күнде түстен соң 2 сәтте ашылатанады. Мен 2 сәтке бармадым. 2 сәтке деймін, мен өзім қыдырмаға болам, қарамаға болам. Мен сол Санкт-Петербургте оқығаннан соң қайсы Еуропа қаласына барсам, мен еркін жүртемін. Францияда да қарадым, орда біздің Фонтанка елғада сені елға бар. Сонда барсам, оң бетті, сол бетті музейлер болсын, әрі үйлер болсын. Ма не яқтан ярады, бек монументалық үйкен Париж қала. Әдімлерді әрі тілді білмеймін, мен көрсетім неге бар яқым деп, өздері әкетеділер. Сояқтың себеп бек әрі олды, көп әдімлер қатынасқанда, со елгезер деген серге ашылғанда, ма бек үйрегімі бек әрі олды. Көшәлі бұ, әлбетті, икон дәрежелі амаллама өлшемінде сондай икон, онда сізден басқа, бізім елден, тағыда қайдай суретшілер ортақшылық еттілер? 16 белгеде оғанда мен бар едім, онысын Ақлия Мәселесі қазамында біз ноғай бәр суретшілерді қайырды болған көрсеттіміз келді істілерін. Ама оригинал затларды әкетпе қиын болды, сонша көпісінді копиялар бар еді. Бізден Қарашеркесін Юра Карасов, Махмудов, Акрикамал, Астраханнан, Дагестаннан 4-5 адам, ішінде мен ученігім Әлбек Көлекаев. Біз тұпақ болайық деп. Онда біз тұпақ етті сыражының қатыны Ақлия, сыражының өзі елгезігер. Сояқтында жүрекке бегары болды, барғанда келген адамдар, француздар осын тілді білмейлер, ішінде тіл ашушылар болады. Мен құлқыларымды білес көп тамғалар бар. Тамғалар яғынан аңлаттым, өрнектер яғынан аңлаттым, өрнектерден не деді, киім яғынан, сыражының сол серігілерінде барадонық киімлер. Мада әрі болды не яқтан, келген әдемлерге ашу болды. Ашу емін ноға яғынан, Россия яғынан. Көбісі біз Россияда онда айттық, не кересе біз Россиядан барғымыз. Келген әдемін сорайды, сорғаларын яғу беретаны бегар болды. Сіз онда қайды құлықларыңызды алып бардыңыз? Менің құлығымды, сыражының құлығын оригиналар етіп, Москвадан қағыт алып, Алманиядан жіберді, оның алды Бельгия. Басқа артық кете алмады, несі жіберу бек қиын еді. Мен үш графикам барады, едігі дистанына бағыстанған. Тағы да көбісі барады, копиялар мәді копияды салмаңыз дедім, мынауыр неге аяқтан әру, мен қабырласып айтпа, қайтып етілгенін айтпа, неге десе онда былай әдемдерден келеді суретшілерді, француздар суретшілерді, оларға белгі болады, қайтып мен сөйлеш еткеніме техника яғынан. Сояқтан Юра Карасовтың бір құлығы бар еді, Фарикамал Махмудовтың бір құлығы бар еді, Әлбек Көлекаевтың екі құлығы бар еді, тағы да баса құлдырышкерлердің бір құлықтары бар еді. Ама мен мүсінді әкетпе қиын еді, өзіңіз білесіз ауыр не бұзылады не деді. Сол үшін графикам онда болды. Оларға мен тағы да айтамын, керек еді Россиядан қайда мүлет келді. Олар біледі Россияда көп мүлеттер. Бізге өзіңіз білесіз, тарихта татарды айтты. Ноғай дегенде оларға бек ару болды, неге десе, әрі бір еткен сыражының костюмлерінде, онда бар, міне бізде қай жерде біз жашаймыз, Астрахан костюмлері, Қараноғай костюмлері, Құбандық костюмлері, оларға бек ару болды. Мен әрбірісінде кішкентай кезімнен білем, қайтып өткенде,
Kobanla koydum nalı örnekler. Astrakhan'la koydum nalı örnekler. Karına koydum nalı örnekler. O dedi, ya siz bir millet dedi. Sizde kalı köp onda örnekler var dedim. Dedim, neyse biz yaşayan yerde alamız su yaşayan da nest beredi. Şişekeleri beremi, tabiat beremi, ne beremi. No, biz bilemiz, biz bir halktan, biz milletten noğaylar. Hem dağı da kısıksınıp karadılar. Olar men etken sürü tamgalarga. Bular ne ister? Ya siz biz noğay, ay siz bölüsiz de aytım. Yok, gör, biz her bir adam özünün taypasından birge bireden negeriz tamgalar, negeriz oq aladı. Onsa salma olduğun tasqa, kasqa, nege, kaydı izatka kaladı o. Kişke zamanda biz balalarımız üretemiz, yaslarımız üretemiz, siz biliniz her bir özünün tamgalarınızdı. Orada da acayip karadı, soklanıp karadı. Ya gör, sizde gör, onda bir arızı tır bareken de. Soyanın mağazı yürüyümün dağı darı oldu. Koşalı, выставкадан басқа сіз Париждің қайдай естеліклі ерлерін йоқладыңыз, әм сізді не зат ажайып етті? Мен біріншілей сол архитектура жағынан бек соқланым қарамаған, негізі Санкт-Петербург соң, онда бек үйкен, музейлер бек мүсілер көп. Орамда неде бір айтады, мені мүсінді ясаған қайт көресіз, демедім, о құдырсыны яғни ясаған. Онда не істерады? Бізде көбісінде есе елтіратадылар. Ауында қайтып ясыған со қалады. Негізі мәнесі күшілі. Мен мұны сізді сөйлешілерге не аңнан қарайды. Қоладан құямы, тастан етемі. О қайтып еткен сөйтіп қалмарык. Ем озақта мен белгілі мүсіншілер Роден музейінде болдым. Сальвадор Дали музейінде болдым. Негізі Москвада қараған заманда, Эрмитажда қараған заманда онда көз копиялар. А мұнда яңында мен бірді мұттым келіп бармам сәләқ орым айда дейі қысалмай ярмайды. Мен айып етпеңіз, мен мүсіншімді орысшалап айтам. Кені яңында бір тіл ашушы бар. Ой, ол просто былай қарағысы келген еді. Сол жақтан да әжейіп болды, мен сізге айтқанымды. Мына Роден еткен тастан еткенде мермер таста тесіктер бар. Мен білем, бізде бар бір техника жағынан өзімізді мүсіншілерді біз саламыз, кескенде тесіктерді қалдырамыз, ызынды тайдырамыз. Мен сол музейде құрылысшылар айтам, сіз мынау не істеген білесіз бе? Жоқ, мен аңлатқан өді, біз білмейді. Мен барғанда Роден болсын, Сальвадор Дали болсын, құлықтарын қарама соқланған, ама қарам келеді, аяқтан қайты болар еті таған. Орысша айтқалай кухня деп айтады бізде. Олар қайтып өткен. Осы қарағанды оларды бізде етіп Россияда европейский кодет таңды алдында біледі әлі мен кітаптан. Ама құлықтарын қараған заманда жерінде мен бек дағарды өзім соқландым. Неге десе мен мүсінші болып Россияда жашамды қалмайдым Европа жағынан. Соның жағынан айтам, бәрі бармары қарамары. Неге десе барғанда соқланасың, көтеріледі өзің затың. Осындайды білінеді, сен қайтып істейсің. Жаман ішесім, әру ішесім. Сояқтан бек әру әжейіп болды, қарағанды Францияда, Парижде. Маға айтымен барма қиын болды. Неге десе, о заманда самолетқа, билеттерге ақша бек көтерілді. Мен бармаймын дегенде Москвада біздің ноғайлар маға телефон ашылар айттыр. Билет жақтан қиналма. Тек сол Шенген сай виза берсе, Шенген виза не жақтан қиын, мен онда бармаймын. Яшама бармаймын нетпе, аман барамын сүретші жағынан. Ояқтан оларға бекті әрі болды, сонша сау ол айтам, мен Москвада шейді оқушым ұжы дизайн яғынан Джаледін Оразбаев, сон Москва апшының ішінде болады, о билет яғынан өзі ақай, несі, қалайсы, қайтып. Менің токы Алмания яғынан алмаңыз, аляқтан билет алмаңыз, Түркияның алыңыз, несі, Түркияның тілтті білім, ем барма дәрі болды, нұға ерінді. Оның да енгінден нұғай келіп маға әкетіп үйіні, неге десе бір күн онында болдым Анкарада көмек етті. Оныңыз қайтқанда Оразбаев Джәлелдің ағасы онда тұрады, Мұрат Оразбаев. Ода ма үйіне әкетіп, ашама нетпе, жатпа нетпе. Ну, мен жалғыз болмадым. Мұнда да болғанда сау ол айтқым келді министерство культура, біздің мәдениет мекемі министрімізге ішінде әдемі Светлана онда барады, Динара барады, көмек етті. Біздің визовый центр мұнда бар, Аминат деген ішлейді қатын. Барғанда да қайтқанда телефон ашып тұрдық. Мені көрмеймін, мені білмейді. Ну, білді үшін мен сурет жағынан барадым, сурет жағынан барадым. Қалай, неше қайтқанда майды, сізге визада өрген әлде жарым жыл бар сізді. Бара ойыңыз керек жерге, Италия болсын, Франция болсын, ағын жерге. Сояның бәрі мүлеттерге де, қарашы шекесе де, Россия де, бәріне сауыл айтқым келді, сонда ма еркін жол еткеніне.
Ну, өзүңүз сондай халалла демсиз, жүрөгүңүз ашык демсиз, ошон үчүндө Алла сондай адамдарды растырады сизге деп билеп мен тагы да жаратуучулугуңузга, өнөршүлүгүңүзгө ондон да артык кетимсилер кошолу. Сау болсун, Алла разы болсун. Былтыр биздин эрдесибиз 40 жылдан артык Балашиха каласында колго эткен врач, педиатр Мария Мазукабзова өзүнүн 70 жылдык мерекесин белгилеген эм Россия Федерациясынын сыйлы врачы деген бийик атка тийиштүү болгон. Бүгүнлөрдө ал тууган жерлерине конокко келген. Мария Мазукабзовадын айелы менен биздин корреспондент Фарида Сидахметова жолуккан. Кызылтогай ауылынын сыйлы жашоочусу Назуля Сейитовадын үйүндө икон кубаныш. Бүгүн ага конокко аптелери келгендер. Жыйылуунун икон себеби кызлардын бириси Мария айели менен Москвадан конокко келген. Улы аталык калгадын ветераны, атаклы адем Мамаш Жымакулов өзүнүн косагы эмине менен бирге 2 улду эм 6 кызды өстүргөндөр. Улары Амит эм Халит. Кызлары Зоя, Люба, Келдихан, Мария, Фатима, эм Назуля. Өкүнүшкө агалары Хамит, эм аптелери Зоя дүйнөдөн тайганлар. Ама калган бир агалары эм 5 аптели сиңдилер татымдыкта жашайдылар, бир-бирлерин дайымда жоклайдылар. Мария болса жыл сайын язда айели менен балдары менен ийени менен тууган жерге конокко келеди. Бүгүн биздин айрым сөзүбүз Мария Мамашовна Мазукабзова акында. Бул алемет ярасыклы, бели талдай болгон беке 71 жашына толуяттыр деп айтпага кимин тили бурлуяк. Онун жаслыгынын сыры Мариядын кесипсинде, онун жашоого карасында, юукларынын сүйүмүндө ялдап жашаганында. Былтыр Мария Мамашовна юуклары ога майя, майок деп айтадылар. 70 жылдык мерекесин белгиледи. Эм Ресей Федерациясынын сыйлы врачы деген жогору атка тийиштүү болду. 18 жашынан ногай жеринде жашаган Мария юуклары менен элбетте ногайша айкаспа болады. Ама интервьюду бизге орус тилинде берди. Менин насибимдин сыры менин айелимди, агаларым, аптелерим менен бирге бар затка да үйрөткөндөр, дейди Мария. Я сама каждый свой приезд жду с нетерпением. Сау жашоо бою мен мында тууган жериме келемин. Юукларым менен икон сүйүм менен жолугусамын. Агаларым, аптелерим, сиңдилерим мени дайымда жолугадылар. Эки агам бир-бирлерине балалыкта усамай тааныдылар. Амит көбүсүнчө илми менен математика менен кызыксына тааныды. Халит болсо тарыхты бөтөндө бек сүйүп тааныды. Сонун үчүн балалыкта менин төгөрөгүмдө бек көп китептер, журналдар болгондор. Мен окуу жылдарымда саясат билдирүүлөр этсем, сол журналдардан медицина акында саулай дүйнөлүк кабарларды ия тааныдым. Мария Мамашовна 1968 жылда Саратовта медициналык институтун окутулган. 40 жылга жуук заманды ал оборона министерствонун Москвадагы 12-ші диагностикалык орталыгында педиатр болуп колго жетти. Уста аракети үчүн ал ис жигитлиги үчүн деген 2 медаль менен сагаланган. Когда мы заканчивали школу, выпускной класс, я со своими активистами организовала встречу «Кем быть?». Мен мектепти кутлай турган вакытта өз ислеринде бийик жетимсилер тапкан түрлүү кесиптүү адамдарды жолугушка чакырган эдим. Сол заманда биздин Адыйхабы район больницасынын бас врачы, өзү хирург Заудин Дагазович Хуновтун сөйлөгөнүн эскенинде мен врач болоппун деген токтоска келдим. Өзүнүн алал косагы Назир менен бирге Мария эки балады өстүргөн, тербиялаган, жогору билим берген. Сөйлө алардын 3 жиени бар. Ен кызы Виталина агасыман бирге экинчи кере ногай жерге конокко келеди. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбуков, соңу хабарлар. Мария Мазукабзовадын айели акында, анын аптелери, сиңдилери акында икон көрсөтүүбүздү биздин хабарлардан соң карама болас. Сыйлуу элдаслар, билдирүү белгиси өзберүүн бүтүрдү. Мен сиз менен амандашаман, алдыда күн али акында кыска билдирүү. Аманчылыктан калыңыз. Бунт
тамбыз айынын 29-нда Караша Черкес Республикада күн аралас болотлу. Черкес қаласында кеше 19 градус, күндіз 32-ге дейін қыздырек. Ноғай районында кеше 18-ге дейін, күндіз 33 градусқа дейін ыссық.